Я құрметті көрермен, тақырыпқа тыздық болар сюжетті көріп алдық. Енді бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызда кезекті мейманымыз, кәсіпкер, бизнес-кеңесші Айзада Қуанышбекова ханым. Айзада, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, Айзада ханым. Қош көрдік, қайырлы таң, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте тамаша. Күнделікті кәсіпкерлер ерте тұратын шығар. Әрине. Сіз нешеде тұрасыз, мәселе? Таңғы 6-да, 7-де сол уақытта. Міндетті түрде таңның бір сыйқыры бар деп жатады. Онымен келісесіз бе? Әрине. Көп жұмыстарыңыз таңертең бітетін шығар. Иә, таңғы уақытта ерте тұру арқылы және ертерек жоспарлау арқылы көптеген жұмыстар уақытында орындалады. Кеш тұрған сайын ол жұмыстардың барлығы кешке қарай шегеріліп, ешқайсысы орындалмай қалады ғой. Күнделікті таңертеңгісін ерте тұрған уақытта, таңертеңгі уақыттың өзі сиқыры бар, жұмыстар ерте бітеді, сәтті аяқталады деген сияқты. Таңғы уақытты тиімді пайдалана білу керек. Өзіңіздің таңғы әдетіңізбен бөлісіңіз. Таңға дедім, таң ертеңгісін тұру, сол міндет түрде жылы судан ішіп бастау, өзімізге деген медитация жасау деген сияқты таңға рәсімдермен орындалу арқылы басталады. Өте жақсы. Соңғы кезде әйелдік энергия және осындай медитация, эзотерика деген дүниелерге көп көңіл бөліп кеттік. Жалпы кәсіпкерлер үшін бұл дүниелер шынымен маңызды ма? Қалай ойлайсыз өзіңіз салыңызда? Дәлелденген факт па? Енді дәлелденіп жатырған деп айтуға болады. Өйткені адам өзінің сол нәрселерді жасау арқылы ойын өзгертеді. Ойын өзгерту арқылы алға қойған мақсаттарына жетуге деген бірнеше қадамдарды жүзеге асыруға көптеген көмек етеді. Өйткені өзіне деген сенімділікті арттыру арқылы, өзіне деген болашаққа деген жоспарларды құру арқылы тек қана басқа адамға емес, тек өзіне ғана сену арқылы көптеген нәтижеге, көптеген жетістікке жету жолында жүзеге асыруға болады. Өте жақсы. Бүгінгі күні кәсіп ашу тренд десек те болады. Барлығы өзіне өзі жұмыс істегісі келеді, өзіне бастық болғысы келеді, бірақ енді екінің бірінің қолынан келе бермейді. Қазір қандай кәсіп ашқан дұрыс және мемлекеттің осы орайдағы қолдауы қаншалықты маңызды? Сіз өзіңіз мемлекеттен грант алған ханым ретінде айтып кетіңізші. Мен өзім қазір таңда жеке кәсіпкермін. Осы кәсібімді менде осы 1-2 жыл бұрын бастамас бұрын қалай жасайым, не істейім, менің қолымда бір тиын жоқ. Мемлекеттен қалай қолдау тапсам екен деген мақсатта осы мемлекеттің қолдауын зерттеу арқылы қайтарымсыз гранттар берілетінін көзім шалып, өзімнің қазіргі ұстазым, бизнес-тренер, коуч Самалата келді ханымның парақшасынан көру арқылы, қазір әлеуметтік желі жақсы дамыған, сол парақшадан көру арқылы мемлекеттің қайтарымсыз беретін гранттарына тап болдым. Сол арқылы, соларға сәйкес өзімнің статусымның сәйкес келуін жүзеге асыра отырып, мен мемлекеттік қайтарымсыз гранттарға қатыстым. Қазір бір емес, 2 грант иегерімін. Сол 2 гранттың иегері арқылы жеке кәсіпкер болып отырмын. Және жеке кәсіпкерден бөлек, қосымша осы жеке кәсіпкерлікті осы адамдарға, әйел адамдарына, жалпы адамдарға үйрету барысында қазір жұмыс жасап жатырмыз. Қазір қандай кәсіппен айналысасыз? Менің негізгі қазір мемлекеттен қайтарымсыз қазір жұмыспен қамту орталығының беріп жатырған 400 МРП, 400 айлық есептік көрсеткіштегі 1 225 200 теңгелік. Ол биылғы ары қарай 24-25 жылға созылған бағдарлама. Ол былтыр 200 МРП болды, 583 400. Мен тігін саласымен алдым. Өзімнің ауылдық жерде тұратын болғаннан кейін ол өте тиімді, өзімнің ерекше жобамен қорғап шыққан болатынмын. Одан кейін бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша мен 2-5 миллион қайтарымсыз грантына қатыстым. Бұл жобада мен өзімнің Қазақстанда жасалатын бек брендті шұлық өнімін өндіру арқылы 5 миллион грантын ұтып отырған жеке кәсіпкермін. Керемет. Сіздің шұлықтарыңызды әзірше кездестірмеппін, бірақ ол шұлықтарды қайдан кездестіруге болады? Олар шетелдік аналогтарынан несімен ерекше? Ол шұлықтар әлі нарыққа енді шығады. Өйткені оның, мен грант алғаным әлі көп уақыт болған жоқ. Мен құрал жабдықтарды енді ғана әкеліп, өйткені бұл құрал жабдықтар Қазақстанда жоқ. Мен Қытайдан, шетелден әкелуіме байланысты құрал жабдықтар енді орналастырып болды. Бұның барлығы жеке кәсіпкер ретінде тез-тез орындалатын нәрсе емес, және кішкене инвестиция, ақша құю арқылы жүзеге асырылады. Өйткені ол шикізат керек болады, дизайнер керек болады да. Менің шетелден ерекшеліктерімнің ең басты себептері бұл Қазақстанда жасалған шұлық болады, және бұның синтетикасы болмайды. Бұл көбінесе хлопок, мақтамен, көбінесе аяққа, денсаулыққа пайдалы. Синтетикалық аяқты қыса,
болады. Көп деген уақыт өте келе, көп синтетика киген сайын денсаулыққа зиян болады ғой. Соның бәрін ескере отырып, және менің тағы ерекшеліктерімнің бірі, ол Қазақстанда жасалған өте қазақы тілде қазір жас балалар, жас жігіттердің өзі аяқ киім киген кезде нелері, шалбарлары, сырт нелері жоғары ашық болады. Сол кезде шұлық көрініп тұрады. Сол кезде міндетті түрде мен қазір өте көп тараған Merry Christmas, жаңа жылыңызбен, орысша, ағылшыншалар, соның барлығы қазақша нақышта болады, қазақи сөзде болады. Сіздер отырып, мысалы, журналист деп киіп алып, аяғыңызды былай көрсетіп отыра аласыз да? Қазақи нақышты қолдайық. Міндетті түрде ол нарыққа шығады, қазір жүзеге асырылып жатыр. Бұл бизнесті сразу жүзеге асыруға болмайды, өйткені ол күйреуі мүмкін. Барлығын уақыт есептелу, есеп қисабымен, барлығы кәдімгідей кезең-кезеңмен, дәрежесімен жүзеге асады. Ол алдағы уақытта міндетті түрде нарыққа шығатын болады. Керемет, күтеміз әрине. Енді баға жағы көбінің қызықтырады ғой. Баға саясаты қалай болады? Қол жетімді бола ма? Әрине, міндетті түрде ол Қазақстанда жасалғаннан кейін. Менің басты мақсатым көбінің кәсіпкерлердің қателесетіні бұл жердегі, бұл тұрғыда айтқым келеді. Сразу экспорт, импорт, шетелге шығарғылар келеді. Мен Қазақстанды қамтамасыз етсем де, өзі Қазақстан жерінде қаншама облыс, қаншама мемлекет, қаншама қалалар бар да, осы Қазақстанды қамтамасыз етсем де, соның өзі жеткілікті болады. Әрбір ауыл, аудан, аймақтарды қамтамасыз етудің өзі бағасы өте қол жетімді, оның барлығы қазір есептеліп шығарылып жатыр. Ал бұнда бизнес гранттар тек әйел қауымына бөліне ме? Әлде ер жігіттерге де ме? Ер, қызықсың, осыған дейін енді кәсіппен ерлер айналысып келді ғой, не болды? Қарап отырсам, мүмкіндік беру керек қой. Жақсы, Айзада ханым, айтыңызшы, әйелдер қауымына көмек керек қой, не дегенмен гендерлік теңдікті сақтауымыз керек е? Енді еріктің де сауалына жауап беріңіз жақсы. Ер азаматтарға да мүмкіндіктер бар. Әрине, әрине, бұл бағдарламалар мен қазіргі шығып жатқан жұмыспен қамту орталығының қаржыландырып отқаны 400 МРП-лық грант тоже ер адамдарға, 29 жасқа дейінгі жұмыссыз жастарға, немесе 29 жасқа дейінгі ИПС-ы бар жас тұлғаларға 3 жылға дейінгі ИПЛ-лары болу керек. Ер азаматтар қатыса алады, өзінің үйінде жеке кәсіпкер ретінде өзінің бастамашы аренда алып, бір орталықты помещение алу арқылы қатыса алады. Сол тұрғыда және бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасына ер адамдарда өзінің нәрселерін, мысалы, өзіңіз ер азамат ретінде қатыса аласыз, толық құқылысыз. Бұл тұрғыда дәл қазір айта кетейін, Алматы қаласының осы бағдарламасы 30-шы қыркүйектен 7-шы қазан аралығында конкурс ашылайын деп отыр, ашылды. Сол конкурсқа сіз пайдаланып қалу керек. Иә, сол конкурсқа үлгеріп қатысуға ең басты қатысу шартыңыз ол жеке кәсіпкер ретінде тіркелгеніңіз, ИП-ыңыз болу, иә, және бизнес жобаңыз, бизнес идеяңыз. Иә, бұл сұрақты қойғаным бағана бейне материалда іскер ана жайында. Іскер ана жобасын жайында айтылды, сондықтан қойдым бұл сұрақты. Сол жайында не ойлайсыз? Иә, өте жақсы туралы айтып кетіңізші. Іскер ана. Бұл жерде былай, аналар қазір көп балалы отбасылар, жаңа мүгедек бала асыраушылар, өте үйде отырған аналар ғой. Содан кейін бұларға көмектесу шартында аналар күнделікті таңертең кетіп, кешке келіп жұмыс жасай алмайды. Бір айлыққа немесе балаларды сабаққа апару керек, балабақшаға апару керек. Жаңағы осы топтағы балалары болатын болса, оған қиын, үйде балаға күтім керек. Анадан артық балаға ешкім жақсы қарай алмайды. Дұрыс айтасыз. Сол үшін де бұл іскерлік әйелдерге үйде отырып өзінің кәсіптерін бастау арқылы, иә, тігін қолынан тігін келетін аналар болса, тігіннің өзінің бастап ерекшеліктерін өзінің көрсете алуда, тігіннің де саласы әртүрлі болады. Әркім әртүрлі нәрсе тігеді. Біреу киім тігеді, біреу көрпеше тігеді, біреу сырт киімдер тігеді, біреу тіпті осындай дивандар тігеді сияқты, машина чехолдарын тігу керекса, тігіннің де саласы өте көп, әртүрлі салаларға бөлінеді. Үйде отырып осы іскерлік аналарға ретінде осындай қолдаулар көрсетілген, осындай аналар үйде отырып өзінің тірліктерін бастай алады. Үйден ешқайда шықпай балаларының қамқорында, балаларына көмектесу арқылы, қамқор болып, барлық жағдайды жасау арқылы, сонымен қатар өздерінің кәсібін ашып, балаларға да осылай қаржылық тамақтарын киімдермен қамтамасыз ету арқылы осындай жобалар жүзеге асырылып жатыр. Иә, бұл жоба қай уақытта жүзеге асады және оның басты шарттары қандай? Бала саны немесе ерекше топта болу керек па?
Қазір бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша бұл тұрғыда жылына екі рет конкурс Алматы қаласы әр өңірде жылына қаржыландыруына байланысты үлкен мегаполистерде жылына екі реттен болады. Кіші қалаларда жылына бір рет болады. Аз уақытқа 5 күнге 10 күнге конкурс уақытылы ашылады. Алдын ала бизнес жобаларын дайындап отыру арқылы дайындала қатыса алады. Кез келген 18 жастан асқан тұлғалар ИП жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, кез келген тұлғалар қатыса алады. Бір баласы болса да, үш баласы, бес баласы, ол маңызды емес. Маңызды емес. Өте жақсы. Айзада ханым, сіз сауапты іс жасап жүрсіз, өз парақшаңыз арқылы көптеген аналарды тегінде кеңестер бересіз, әртүрлі ағартушылық жұмыстармен айналысып жүрсіз. Бұл жұмыстардың сізге пайдасы бар ма? Сонымен қатар қандай да бір ақылы курстар жасайсыз ба? Жақсы, мен бұл уақытқа дейін кәсіпкерлікке келместен бұрын мен мұғалім болғанмын. Мұғалім болғаннан кейін қазір жақсы түсіндіру қабілетіңіз бар. Жақсы өз. Мұғалім болғанмын, мұғалімнен кейін сол кішкене бір одан кейінгі денсаулық нәрсесі, бала босану дегеннен кейінгі жағдайлардан кейін жеке кәсіпкерлікті қолға алу көзделгеннен кейін осы тұрғыда мен жеке кәсіпкерлікті қолға алдым. Және жеке кәсіпкерлікті қолға алғаннан кейін осы адамдарға да өзім білген нәрсені үйретті. Әрине, мемлекеттік бағдарламалар көрсетіп жатыр, үйретіп жатыр, барып білуге болады. Бұл тұрғыда менің қазіргі тұрғыда мен өзім жаңа ұстазымды айта өтейін, осы адам өзіне инвестиция құюдан ешқашанда аяп қалмау керек деп айтқым келеді. Ол кәсіптің де дұрыс жүру арқылы жүру үшін адам ең бірінші білімді болу керек. Сауатты білімді жүрілген кәсіп ол жүзеге асатын болады да. Өзім осы тұрғыда мен ең бірінші бұл кәсіпке келместен бұрын әрине білімімді дамыттым. Ұстазым өзімнің жаңағы бизнес тренер коуч Самал Атагелдіні атап өткім келеді. Сол кісінің арқасында мен осыларға міндетті түрде бұндай гранттарға қайтарымсыз несие алу, аз берілетін аз проценттік несиелерге де қатысу үшін міндетті түрде бизнес жоба, иә? Мемлекет сізге жай ғана әдемілігіңіз үшін немесе отбасыңыз үшін бермейді ғой. Қандай жоба? Мен қатысқым келеді. Не шарттары бар? Арнайы шарттары бар. Сол тұрғыда бизнес жоба дайындау арқылы мен осы ұстазымнан бизнес жобаны дайындауды үйрендім. Бизнес жоба жазатын. Қандай кезеңдерден өту керектігін білдім. Бизнес жоба жазу маманы болдым. Одан бір жыл бұрын. Енді қазір мен ол статустан да көтеріліп бизнес кеңесші. Міне осылай. Барлық мемлекеттік қайтарымсыз гранттар болсын, несиелер болсын, барлығына баруға болады, консультация алуға болады жеке кеңес. Бірақ қазір онлайн, иә, карантиннен бері онлайн дамып жатқаннан кейін қазір барлығы онлайн түрде жүзеге асыруға болады. Ешқайда шықпай, уақыт тапшы, очередьте тұрудың, обедке түсіп қалудың қажеті жоқ та. Кез келген уақытта ол жұмыс уақыты ма білмей қалуы мүмкін, адамдар жұмыста болады. Сол кезде кез келген уақытта 24/7 байланыстамыз, бір консультацияға жазылып, уақытына жазылып, кез келген уақытта консультация жеке кеңес алуға болады. Үйден шықпай ақ не істеуге болады, қандай құжаттар керек. Тіпті ол құжаттардың барлығы онлайн тапсырылады, жеке сайт арқылы. Жаңағы бағдарламаның айтып отырған еңбек.кз арқылы 400 МРП 5 миллион грантты қолдау сайты арқылы тапсырылады. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Көп болса бірақ қана банкке барады, ИП счетын алуға, ақша салуға арқылы. Қалғанның барлығы онлайн түрде жүзеге асатын болғаннан кейін біз сияқты осындай мамандардың көмегіне жүгінуге болады. Қандай керемет, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған деп кезінде жырлап кеткен біздің жырауларымыз қазір сол заман келді. Кез келген адам үйде отырып кәсіп ашуына болады. Біздің WhatsApp желімізге көрермендерден хабарлама келіпті. Соны оқиық. Иә, көрекші, қайырлы таң, Баян Ерік. Қызық тақырыпты қозғап жатырсыздар. Как раз мені мазалап жүрген сұрақ дейді. Бизнес коуч болу үшін қанша уақыт кәсіппен айналысу керек? Міндетті түрде 10-15 жылдық тәжірибе болу керек пе дейді? Олай емес. Олай емес. Бұл тұрғыда мен көріп отырсыздар, жас маман ретінде міндетті түрде 10-15 жыл емес. Бұл жерде білім, тағы да айтып өтетінім. Менің ұстазым айтпақшы, бұл жерде білім адам алған кезде білімсізді тастап кетпейді, білімсізді жаңағыдай изменять етпейді деген сияқты. Қалжың ретінде айтатын болсақ, білім сізден қашып кетпейді. Өзіңізге құйылған білім арқылы сіз өзіңіздің біліміңізді жеке кәсіпкер, бұл жерде қазір жеке кәсіпкер емес те бизнес тренерлер, коучтар бар да. Бұл тұрғыда өздерін дамыту арқылы осы өздерінің әрине бизнес өзінің жеке кәсіпкер ретінде болса, өзінің тәжірибесінен өткен практик маман болса сенімдірек болады. Өйткені оның басынан өтті ғой, ол қиындықтар да өтті, жетістіктер де өзінің қолынан келді. Және қандай тұрғыда қателеспеу керек екенін жолдарын
сразу прямой жол, түзеу жол дайтады, да? Жаяу баратын жерге, былайша айтқанда, самолетпен ұшырып апарғандай болады. Дәл солай. Керемет. Өте жақсы. Ендеше, Айзада ханым, сізге алғыс айтамыз. Көп-көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Жақсы, пайдалы кеңестер болды. Біз үшін де, көрермендер үшін де. Я құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта кәсіпкер, бизнес кеңесші Айзада Қуанышбекова ханым болды. Айзада ханының кәсібіне және жалпы өміріне береке тілейміз, жақсылық тілейміз. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ал қазір біздің фойеде келесі қонағымыз дайын отыр. Нұрлан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ерік мұрза, көңіл күй қалай? Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйіміз жақсы, Құдайға шексіз шүкір. Таңертеңнен бастап, сіз сияқты жандарды көрген кезде көңіліміз көтеріліп қалады. Тамаша, біз сізбен сұхбаттасуға асықпыз. Міндеттерде сәлден кейін, құрметті көрермен, Нұрлан мырзамен эфирде біз қазір сұхбаттасамыз. Нұрлан, біздің эфирді көріп отырсыз ғой? Көріп отырмыз. Нұрлан, естілемі? Да, кішкене қаттырақ айтып жүрсеңіз, естілмейді. Сіз біздің эфирді көріп отырсыз, өзіңіздің бағаңызды берсеңіз психолог ретінде. Жалпы әр адам таңертең ерте тұрған кезде, оның санасы қатты жұмыс істемейді. Сана қатты жұмыс істемеген кезде түп сана ашық тұрады да. Сондықтан таңертеңнен бастап, осындай жақсы сұхбаттарды естіп, жаңағы дұрыс тамақтану жайлы, сосын адамның ішкі қалы таңертеңгі бірінші сәттерде сол формироваться етіледі. Сондықтан эфир керемет, барлығына ұсынам. Жақсы сөз жарым ұрыс дейді, көбінесе біз жақсы сөз айтуға, жақсылыққа шақыруға тұрсамыз әр таң сайын. Себебі әр таңда жақсы әдеттер қалыптасады. Нұрлан мырза, өзіңіздің жақсы әдеттеріңіз туралы айтыңызшы осы орайда. Адам бұл өмірде өсе-өсе әр түрлі келбеттерді бетіне кие бастайды, маска дейді ғой. Сондықтан жақсы әдеттің бірі сол маскалардан күнделікті айырылу. Шынайы, таза адам өзімен өзі, сосын Аллах Тағаламен шынайы бола алса, сол кезде адам жалпы үлкен бақытқа жетеді. Біз енді жолдамыз, ары қарата Құдай көрсетер. Жақсы, Нұрлан мырзамен сұхбатымызды ары қарай сәлден кейін жалғастырамыз, қазір арнада жарнама.